Кеш жарық, құрметті телекөрермен, әдеттегіше бүгінгі сәрсенбінің сәтінде телеарнамыздың тікелей эфирінде шындықпен бетпе-бет бағдарламасы, бағдарлама тізгіншісі мен Жандос Хамза, ал біздің бүгінгі студиямыздың қонағы Орал қаласының тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің абаттандыру секторының меңгерушісі Жумиев Роман Шәкібалұлы. Құрметті телекөрермен, біздің бүгінгі көтеріп отырған тақырыбымыз қала тазалығы бәріміздің парызымыз деп аталады. Алдағы сәуір айы сенбілік айы болып жарияланды. Сәуір мамыр айлары екі айлық сенбілік төңірегінде бүгін біздер әңгіме өрбітпекпіз. Егер осыны тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз немесе айтар ұсыныстарыңыз, өтініштеріңіз болса, көгілдір экранның жоғарында көрсетілген 26-90-77 нөмірі бойынша күтеміз. Алыс елді мекендер мен шалғай ауылдар үшін шаһарымыздың коды 7112. Құрметті Роман Шәкібалұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді бүгін ғана бұқаралық ақпарат құралдарынан хабардар болдық. Қалалық әкімдікте қала әкімі Мұрат Рахметұлының төрағалығымен үлкен осы сенбілік туралы жиын өтті. Жалпы жиынға қатыстыңыз өзіңіз. Қандай тапсырмалар берілді, нендей мәселелер көтерілді, әңгімені осыдан бастасақ алдымен? Орал қаласы әкімдігінің қаулысына сәйкес биылғы жылда сәуір және мамыр айлары сенбілік күндері деп жарияланды. Екі айлық бұл, яғни сенбілік күндері жыл сайын, яғни көктем және күз айларында өткізілетін біздің шарамыз. Бұл бағытта ең басты мақсат бұл өзіміздің шаһарымыздың тазалығын сақтау, оның санитарлық жағдайын қалыпқа келтіру және жалпы алғанда осы қала тұрғындарының қолайлы жағдайда өмір сүруін қамтамасыз ету мақсатында өткізілетін шара болып табылады. Биылғы сенбілік күндері, мана айтып кеткен, сәуір және мамыр айына дейін жалғасады. Және осы тазалық сақтау және көгалдандыру бағытында өткізілетін болады. Әр апта сайын? Әр апта сайын өткізіледі. Мысалы, біздерде наурыз айының аяғында бір сенбілік өтті. Және осы майдың мамыр айының 18-іне дейін жалғасын табатын болады. Енді жалпы халықтық сенбілік деп тұр, жалпы қалалық сенбілік. Жалпы осы жалпы қалалық сипат алуына, жалпы қалалық сенбілікке айналуы мақсатында қандай да бір түсіндірме жұмыстары халықпен, үгіт жұмыстары, насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр ма? Бұл сенбілік мана айтып кеткен қала тұрғындары үшін, жалпы шаһарымыздың әрбір адам үшін жасалатын шара болғандықтан бұған біздер ең біріншіден, яғни пәтер иелері кооперативтеріне немесе коммуналдық мекемелерге хат жазу арқылы біріншіден хабарланады. Сонымен қатар осы Орал қаласы әкімдігінің немесе тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының, яғни әлеуметтік желілері арқылы да, яғни ақпарат беріледі осы сенбіліктер туралы. Екіншіден, бұл тұрғындардың, яғни өзінің азаматтық белсенділігіне байланысты деп ойлаймын. Себебі біздер осындай жариялаған сенбілік күндерін әлеуметтік желі арқылы, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы естіп, яғни өздерінің белсенділігін таныту керек. Біздер оларды міндеттеп немесе басқа да жолдарды пайдалану арқылы шақырмаймыз. Оларды өзінің азаматтық, яғни көзқарастарына байланысты сенбілік жасауға, яғни қала тазалығын, яғни қамтамасыз етуге үлес қосу үшін шақырамыз. Себебі біздің көбіміз, өзіңіз де білесіз, осы сенбілік мына шаһар тазалығы жұмыстарын жаңа арнаулы белгіленген мекемелердің, коммуналдықтардың, жаңа пәтер иелер кооперативтерінің міндеттері деп білеміз. Осы мақсатта жалпы сенбілік барысында қандай жұмыстар жасалады? Биылғы сенбіліктің өткен жылдардағы сенбіліктерден өзгешелігі, ерекшелігі, жаңашылдығы не болмақ? Әрине дұрыс, кез келген Орал қаласындағы мекеме, кез келген ұйым болсын, оның әрбір деңгейіне байланысты. Пәтер иелері кооперативтері болсын, әртүрлі оқу орындары болсын. Ең бірінші, яғни өздерінің, яғни іргелес аумақтарын тазалаудан бастап, осы сенбілікке атсалысады деген үлкен үмітіміз бар. Сонымен қатар, яғни биылғы сенбіліктердің көптеген ерекшелігі бар. Ең біріншіден, бұл екі айлық сенбілікті біздер, яғни жасыл ел, жасыл Орал деген атаумен бастадық. Және әрбір аптада өткізілетін сенбіліктің өздерінің атаулары және өздерінің, яғни жүргізілетін бағыттары бар. Мысалы, алғашқы қандай бағыттар, қандай атаулар? Алғашқы сенбілік, мысалы, таза қала деген бағытта өтті. Яғни ол жалпы
қалалық санитарлық, яғни қала аумағының санитарлық жағдайын тазалау мақсатында, яғни күл қоқыстан тазалау және оларды шығару мақсатында өткізілген болды. Енді келесі осы 6 сәуір күні өткізілетін сенбілік біздерде өзіңнен баста деп аталады. Бұл сенбіліктің басты мақсаты, яғни бизнес өкілдерін, жалпы қала аумағында қызмет жасайтын барлық кәсіпкерлерді осы сенбілікке шақыру және олардың осы санитарлық жағдайды қамтамасыз ету, өз үлестерін қосқызуға ықпал ету бағытында өткізілетін болады. Сол сияқты да қалған, яғни мамыр айының аяғына дейін жалғасатын сенбіліктер, мысалы отбасылық, жастарға арналған көгалдандыру мақсатында және өзен жағалауларын тазалау сияқты бағытта, яғни өз жалғастарын табатын болады. Енді сенбілік жұмыстарында жалпы шаһар тазалығы, күл қоқыстарды тазалатумен қоса көгалдандыру жұмыстары да қоса атқарылатынын білеміз. Оның ішінде мысалға тал терек егу, биыл бұндай жұмыстар бола ма, жоспарланып отыр ма? Көгалдандыру жұмыстары да, яғни Орал қаласы әкімдігінің басты бағыттарының бірі деп ойлаймын. Себебі көгалдандыру арқылы біздер өзіміздің шаһарымызды одан ары гүлдендіруге, одан ары яғни жасартуға, яғни үлес қосамыз. Мысалы осы сенбіліктің төңірегінде айтып кететін болсақ, көгалдандыру жұмыстары мысалы 13 сәуірге және 20 сәуірге яғни бағытталып жасалған. Онда мысалы 13 сәуір күні біздер қала аумағында яғни тал теректер отырғызу, олардың түптерін әктеу сияқты жұмыстарын жүргізетін болсақ, ал 20 сәуір күні бүкіл қазақстандық ағаш отырғызу күні болып белгіленді биыл. Нешесі? 20 сәуір. 20 сәуір. Бүкіл қазақстандық ағаш отырғызу күні. Біздер осы екі шараны қосалғанда жалпы осы мерзімде Орал қаласы аумағында яғни жасыл көшеттерді отырғызуға басты назар аударамыз. Мұнда біздер 10 мыңға жуық Түп көшет отырғызу, яғни жоспарымызда бар. Екі сенбіліктің қорытындысы бойынша. Қазіргі таңда бұл отырғызылатын ағаштардың орындары, яғни олардың саны барлығы анықталды. Ендігі жерде, яғни әртүрлі студенттер немесе мемлекеттік қызметшілер барлық кәсіпорындарды, қала тұрғындарын, яғни белсенді шақыру арқылы осы ағаш отырғызу жұмыстарын жүргізуге қолға аламыз. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге саламыз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Орал қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің абаттандыру секторының меңгерушісі Жумиев Роман Шәкіғалыұлы. Біздің бүгінгі көтеріп отырған тақырыбымыз екі айлық сенбілік. Егер осыны тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, 26-90-77 нөміріне хабарласыңыздар. Енді Роман Шәкіғалыұлы, жаңа өзіңіз айттыңыз, 20 сәуір жалпы қазақстандық, жалпы халықтық ағаш егу күні болып жарияланды деп. Енді бізде қала аумағында 10 мың түп көшет егіледі дедіңіз. Орындар белгіленіп отыр деп айтып отырсыз. Нақтырақ айтқанда қай жерлерге егіледі? Біздер енді басты назарды, яғни осы Орал қаласы аумағында орналасқан алаңдар, тынымбақтар және яғни көшелерге яғни басты назар аударамыз ағаш еккенде. Бұл мысалы жаңадан салынған тынымбақтар, мысалы жаңадан пайдалануға берілген тынымбақтардың аумағында жүргізіледі. Сонымен қатар мысалы ағаш егуді қажет ететін басқа көшелерде немесе ағаштар сирек орналасқан көшелерде біздер яғни сол ағаштардың үстіне яғни досатка жасап егу арқылы яғни осындай жоспар бар. Мысалы біздерде соңғы жылдары мысалы бірнеше тынымбақ пайдалануға берілді. Мысалға айтып кетіпсіз. Ет комбинаты ауданында, сонымен қатар сити центр аумағындағы 36-шы мектеп ауданындағы тынымбақ, сонымен қатар Темір Масин сияқты 4-ші және 6-шы шағын аудан аралығындағы бульвар, осы тынымбақтар, яғни қазіргі кезде ағаш отырғызудың басты орындары болып белгіленіп отыр. Сонымен қатар әртүрлі көшелер бар. Бұл көшелерде яғни осы көгалдандыру мақсатында яғни жұмыстар жүргізіледі осы көшелерде. Енді көгалдандыру деп айтып қалдыңыз ғой, жалпы көгалдандыруға көшетін болсақ, өткен жылда көгалдандыру жұмыстары бойынша біраз көптеген жұмыстар атқарылғандығын білеміз. Биылғы жылы қанша көгалдандыруға шаһар аумағын қанша қаражат бөлініп отыр және қандай жұмыстар жүзеге аспақ? Қазіргі таңда
биылғы, яғни ағымдағы жылға, яғни көгалдандыру жұмыстарына 134 миллион қаражат бөлінді. Бұл қаражаттарға яғни қандай жұмыстар жүргізіледі десек, ең басты мәні ағаштар егу жұмыстары, сонымен қатар гүлдер отырғызу, сонымен қатар әртүрлі бейнедегі макеттер жасау арқылы сол макеттерді көгалдандыру, яғни арқалар жасау әртүрлі сол бағытта жүргізілетін болады. Мысалы, оның ерекшелігі, мысалы, біздерде былтырғы жылы кешіресіз, сөзіңіз аузыңызда, бізге сұрайды хабарласып отырған бір телекөрерменіміз бар. Жоғарыдағы сұрағымызға қайтадан оралатын боламыз. Алдымен көрермен сауалын тыңдап алсақ. Кеш жарық. Алло. Кеш жарық. Сұрағыңызды қоя бер. Уағалейкум ассалам. Осыдан 10 жыл бұрын осы Тобутинке қаланың қолда және Елдеристана делегациясын мешок сондай пакет нәрселерді бөлінесіз. Қазір содан қаражат бөлініп отыр мәхкемасыдан, бар ма сондай нәрселер? Кейде қазір өзі әрекеттері бөлек қылып қойып па? Алдында көрдім бір студенттер қолдарында ештеңе жоқ, тек кітапшаларымен ойнап қолын Тобутинке шыққасын қолына бірдеме киіп шығу кішкене бір өлтәртіп болу керек қой, сондай бар ма қазір сондай нәрсе? Рахмет. Телекөрерменіміздің сауалын түсініп отырған шығарсыз. Жалпы сенбілікке шыққан тұрғындарға қандай да бір керек жарақтар, құрал жабдықтар беріле ме дейді қолдарына? Сенбілік өткізу кезінде біздер манағы айтып кеткен, яғни кәсіпорындарды тартамыз, жоғары оқу орындарының студенттерін тартамыз, мемлекеттік қызметшілер барлығын тартамыз. Біздер бұл кезде ең басты көмегіміз бұл көбіне көп, яғни жоғары оқу орнының және техникалық кәсіптік білім беру мекемелерінің студенттеріне яғни жағдай жасай аламыз. Яғни сенбілік кезінде оларға яғни қолғап береміз, немесе күл қоқысты жинайтын пакеттер осылар яғни біздің тарапымыздан болады. Біздер яғни кейін ауқымда яғни жалпы қалалық сенбілік болғасын барлық осы қаланың тұрғындарын немесе мекемелерін қамтамасыз ету мүмкін емес. Сондықтан да кейбір яғни осы сенбілікке шығатын кейбір топтарды ғана біздер қамтамасыз ете аламыз. Манағы айтқан студенттерді немесе кейбір қажет ететін басқа да пәтер иелері, кооперативтері болса, оларға да яғни мысалы әк беру жағынан, мына ақпалшық беру жағынан яғни көмектесу мүмкіндігін қарастырамыз. Рахмет. Жоғарыдағы сауалымызға оралатын болсақ, жалпы биыл көгалдандыру жұмыстары барысында қандай жұмыстар жүргізіледі? Манағы сөзімді жалғастырайын, яғни былтырғы жылы біздерде 8000-ға жуық терек отырғызылған болатын қала аумағында. Біздер оны еселеп, яғни биыл 10000-ға жеткіземіз деп отырмыз. Сонымен қатар былтыр қала аумағында 21 мың шаршы метр аумақта яғни гүл отырғызылды. Бұл қаламызға көрік беріп, қала тұрғындарының көңіліне шықты деп ойлаймыз. Биылғыда ол көрсеткіш арттырылатын болады. Яғни биылғы яғни есеп бізде 26 мың шаршы метр аумақта, яғни осы қала аумағында гүлдер отырғызу деген жоспарымыз бар. Жылма-жыл яғни көгалдандыру аумағын үлкейтіп, кеңейтіп, көбейтіп келе жатсыздар. Енді жаңа жоғарыдағы бір сөзіңізде айттыңыз, былтырғы жылы біраз тынымбақтар пайдалануға берілді. Қараусыз жатқан, ескерусіз қалған ескі тынымбақтар жөнделіп қайтадан қалыпқа келтірілді, тұрғындардың игілігіне қолданысқа тапсырылды деп. Биылғы жылы қанша тынымбақ қолданысқа тапсырылады деп жоспарланып отыр, қай жерлерде? Яғни былтырғы біздерде тынымбақтар яғни жоспар бойынша 3 тынымбақ абаттандырылған болатын, одан бұрынғы жылы 2 тынымбақ абаттандырылды. Мысалы, былтырғы ерекшелік ол демеушілер есебінен жүзеге асырылған тынымбақтар болды. 3 тынымбақ биылғы жылда біздер тағы 3 яғни тынымбақ аумағын абаттандыру жоспары бар. Яғни қазіргі кезде осы 3 тынымбаққа жобалау сметалық құжаттамалар жасақталды. Енді яғни қаражат бөлу мүмкіндігі қарастырылып жатыр. Оларды мысалы атап кететін болсақ, Тюленин көшесі 50 және 52-ші аумағындағы тынымбақты абаттандыру, яғни сол жерде жасыл желектер бар, сол аумақты тынымбақ ретінде абаттандыру жоспарымыз бар. Сонымен қатар жасыл желек жолды абаттандыру дейді. Бұл яғни Сырымдатов және Абылқайыр хан даңғылы бойында орналасатын үлкен яғни желек жол болып есептеледі. Бұған да біздерде құжаттамалар бар. Және орталық саябақтың, яғни қалалық орталық саябақтың оң жақ жағалауын яғни абаттандыру яғни жоспарында бар. Бұның басқа тынбақтардың ерекшелігі, бұнда жол салу мәселесі қаралған, оң жақ абаттандыруда жарықтандыру мәселесі қаралған.
осының барлығын қамтитын, яғни жобалар болып есептеледі. Енді абаттандырылуға көшсек, бізде қала тұрғындарының көбісі аулаларының абаттандырылмаған туралы көптеген арыз шағымдар айтып жатады. Жалпы өткен жылы шаһарымызда қанша тұрғын үйдің ауласы абаттандырылды? Биылғы жылы бұл талаптар, бұндай қадамдар қаншалықты болмақ? Көбеймек қатары. Дұрыс, біздерде былтырғы, яғни өткен жылы 29 аула аумағы абаттандырылған болатын. Яғни барлығы да асфальт бетон төсеу, сонымен қатар отырғыштар және урналар орнату сияқты жұмыстар, брусчаткалар төсеу жаяу жүргіншілер жолында. Осындай жұмыстарды қамтыған, яғни аула аумақтарын абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Бұл жұмыстармен, яғни 50 шақты көпқабатты тұрғын үйлер қамтылды, және бұл 50 шақты тұрғын үйде, яғни 10 мыңнан астам халық тұратын болып есептелді. Биылғы жылы да абаттандыру, яғни аула аумақтарын абаттандыру жұмыстары өз жалғасын табатын болады. Қазіргі кезде біздерде 23 жоба жасақталды абаттандыру бойынша. Сол жобалар бойынша қазіргі таңда бір бөлігіне ақша бөлінді. Қазіргі кезде сол 23-тің 15 аула аумағы қазіргі таңда мемлекеттік сатып алулар конкурсы бойынша жарияланып жатыр. Егер қаржы бөлінген мердігерлер анықталған жағдайда бұл аула аумақтары жүзеге асырылатын болады ағымдағы жылы. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да ескертіп кетейік, бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Орал қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің шаһарымызды абаттандыру секторының меңгерушісі Роман Шәкібайұлы. Біздің бүгінгі көтеріп отырған тақырыбымыз шаһарымызда мамыр және сәуір айларының сенбілік айы болып жариялануы. Егер осыны тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, айтар өтініштеріңіз болса, 26-97 нөміріне хабарласыңыздар. Енді Роман Шәкібайұлы, жаңа өзіңіз айтып жатырсыз, көптеген тынымбақтар қалыпқа келтірілді деп, көп шаһар орталығында биылғы жылда жоспарланып отырған тынымбақтардың негізгі шаһар орталығында жүзеге аспақ. Ал мына шаһарымыздың шет жағында орналасқан шағын аудандар бар, өсіп келе жатырған, мысалға Сартау, Деркөл шағын аудандарында көптеген тұрғындар шағым айтады, балаларды ойнатуға немесе тынықтыратын арнайы бір орындар немесе тынымбақтар жоқ деген. Шаһар шетіндегі шағын аудандар шет қалып жатырған жоқ қой, оларға қаншалықты көңіл бөліп отырсыздар? Әрине, орынды сұрақ. Бұл аумақтар, біріншіден бұл аумақтар қазіргі таңда мысалы Зачаганск, Желаев, Кругозерныйларды алатын болсақ, бұлар өз шаруашылығын жүргізетін жеке әкімдік ретінде жұмыс жасайды. Дегенмен де бұл әкімдіктерде, яғни осындай абаттандыру, көгалдандыру жұмыстары да қолға алынған. Мысалы, Зачаганск кентінде биылғы жылы бір аула аумағын абаттандыру, сонымен қатар бір тынымбақты абаттандыру бойынша жоспар бар. Ол тынымбақты абаттандыру балалар ауруханасы ауданында болады. Яғни Орал Саратов тас жолы бойынша орналасқан балалар ауруханасының бойында орналасатын тынымбақ болады. Қазіргі кезде ол жобада жасақталып, яғни қаржы бөлу мүмкіндігі қарастырылып жатыр. Ал Деркөл кентіне келетін болсақ, ол кенттен биылғы қала әкімдігінің кездесуінде, есеп беруінде, яғни мәселе көтерілді. Бұл мәселе бойынша қазіргі кезде, яғни біздермен, яғни тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Егер де қолайлы орын болған жағдайда Деркөл кентінде де, яғни биылғы жыл болмаса да, келесі жылға жоспар құру, яғни деген үмітіміз бар. Енді шаһарымыздан көптеп көзімізбен көріп, қарнымыздың ашатын бір тұсы бұл күні кеше ғана қолданысқа тапсырылған бірнеше мың қаржы бөлініп, соған салынып, халықтың игілігіне берілген көптеген жаңағы тынымбақтардың немесе спорттық алаңқайлардың, балалар алаңқайларының тез арада жаңағы бұзылып, сындырылып кетуі. Бұл енді вандализмнің көрінісі екені белгілі. Жалпы осы жаңадан қолданысқа тапсырылған тынымбақтардың күтіп ұстауға немесе оларды күзетке алып қадағалау мүмкін болмай отыр ма? Бұлар кімдердің құзырында? Құқық қорғаушылардың ба, немесе сіздердің де міндеттеріңізге кіре ме? Әрине, біріншіден ол біздің міндетімізге кіреді. Яғни абаттандырылған тынымбақтар күтіп ұстау,
оларды күтіп ұстауға қаржы қарастыру, осылардың барлығы, яғни біздің мекемеге қарасты. Қазіргі таңда бұл жұмыстар, яғни жолға қойылған деп айтуға болады. Себебі біріншіден, яғни қалай жолға қойылып жатыр, бақылау камералары орнатылып жатыр ма немесе? Біріншіден мердігер мекемелердің өзінің кепілдік міндеттемелері бар. Мысалы, бұзылған жағдайда немесе тағы да басқа бұзушылыққа орын алған жағдайда, яғни қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілетін болады. Ал вандализм көріністері болса? Вандализм көріністері бойынша енді біздер жергілікті полиция қызметіне жүгінуімізге тура келеді. Яғни бұл егер осындай жағдайлар анықталған жағдайда, сол мекеме арқылы, яғни әртүрлі, яғни шаралар қолданады деген үміттеміз. Рахмет. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз, биылғы жылы тереге жұмыстары өте көптеп қолға алынбақ. Өткен жылы шаһар аумағында 8000 түп көшет отырғызылса, биыл екі сенбілік күннің өзінде 10000 түп тереге егілмек деп. Ол осындай игі жұмыстар, игі шаралар жаз бойына жалғасын табатын шығар. Иә, әрине жалғасын табады. Себебі біздерде көктемгі сенбіліктерден басқа күзгі сенбіліктер бар. Яғни күзгі кезде де, яғни тал отырғызуға болатынын білеміз. Сондықтан да бұл ағаш егу жұмыстары, яғни қаламызды көркейту жұмыстары өз жалғасын таба береді. Яғни күз айларында да енді тал теректі егу бар да, және оны күтіп ұстау мәселесі ол тағы бар екендігі белгілі. Шаһар тұрғындарының көбісінің айтатын шағымдары, жалпы егілген тал теректерге кейіннен көңіл бөлінбейді, су құйылмайды, жаз кезінде қаңсып қалып жатады деп жатады көктемде шаншыған тал шыбықтардың. Бұған не айтасыз? Олар күтіп ұстау, су құйу кімдердің міндеттеріне беріледі? Күтіп ұстау біздер, яғни тұрғын үй коммуналдық шаруашылық арқылы жүргізіледі. Бұл жұмыстар жыл сайын да жүргізіліп келе жатыр. Яғни ағаштар егілген жағдайда оларға су құйу, олардың яғни арамшөптерін жылу немесе де басқа да күтіп ұстау жұмыстары жалғасын таба беретін болады. Бұл бір жағынан, яғни ағаштардың өспей қалуы, бір жағынан олардың жер сінбеуі сияқты, немесе мысалы кез келген ағаштың түрін отырғызғанда олардың өсу, яғни пайызы болады. Мысалы 100% өсіп кету ол мүмкін емес. Мысалы белгілі бір теректің түрін еккен жағдайда оның тек қана мысалы 70-80% шығады деген, яғни жоспармен егіледі. Оның 100% өсіп кетіп жайнап кету, яғни бұл мүмкін емес деп айтуға болады бір жағынан. Сол жағынан да себептер болуы мүмкін, немесе әртүрлі ауа райының да жағдайы, күннің қатты ыстық болуы немесе тағы да басқа ауа райы себептерінен, яғни болып жатады. Сол жағдайда ғана ағаштардың солып қалуы сияқты орын алуы мүмкін. Рахмет, Роман Жәкібайұлы, біздің шақыртуымызды қабыл алып, бүгінгідей қарбалас кезеңде бағдарламаға қатысуға уақыт тауып, бізді телекөрермендерімізді осындай құнды да маңызды ақпараттарыңызбен ақпараттандырып жатырғандарыңызға біз де телекөрермендерімізде дән риза деген үміттеміз. Жалпы енді қала тазалығы ол белгіленген бір ғана жоғарыда айтқан коммуналдық немесе пәтер иелері кооперативтерінің міндеті ғана емес, барлығымызға да парыз. Жалпы халықтық деп атайтып тұрған сенбілікті жалпы халықтық сипатқа айналдыру үшін қала тұрғындары барлығы да тегістей қолғабысын тигізіп атсалысуы тиіс шығар. Солай ма? Бағдарлама соңында айтар телекөрермендерімізге аз кем өтінішіңіз болса, сізге рұқсат. Әрине, яғни біздің мекеме жалпы Орал қаласының әкімдігі, яғни манағы айтып кеткен қала халқының, қала тұрғындарының, яғни қолайлы жағдайы өмір сүру үшін барлық шараларды, яғни жүзеге асырып жатыр. Сонымен қатар азаматтар, яғни тұрғындар өзінің жағынан, яғни өзінің азаматтық тұрғысы жағынан, яғни белсенділік таныту, олардың осы тазалық жұмыстарына немесе көгалдандыру жұмыстарына өздерінің атсалысуы, яғни жақсы игі істер болар еді. Сондықтан да біздер қала тұрғындарын, жалпы мекемелерді, барлық жастар болсын, үлкен кісілер барлығын осы қаламыздың гүлденуі бағытында, оның яғни болашағының одан ары қарай баянды болу үшін, яғни осы тазалыққа, көгалдандыру жұмыстарына атсалысса деген үміттеміз. Рахмет. Енді біздің қазақта тазалық иманнан деген сөз бар. Сондықтан да құрметті телекөрермендер, барлығымызда алдағы тазалық айлығына бір адамдай атсалысуға шақырамыз. Осымен бізге берілген уақытта өз мерзіміне жетті. Эфирде келесі сәрсенбінің сәтінде амандықпен кездескенше.